Таиланд оппозициясы 2014 жылдың 2 ақпанына белгіленген парламент сайлауына байкот жариялады. Бұл туралы баспасөз мәслихатын өткізген демократиялық партия төрағасы Апкисит Вичачиева мәлімдеді. Оның айтуынша партия мүшелері сайлау өткізбей тұрып, ең алдымен бүкіл саяси жүйені ауқымды түрде реформалап алу керек деп есептейді. Осының алдында Таиландтағы наразылық қозғалысының серкесі оппозициялық күштерді ел астанасы Бангкокта үкіметке қарсы жаппай ереуіл өткізуге шақырған болатын. Олардың мақсаты парламент сайлау мерзімін кейінге шегеру. Оппозиция ертен көшеге 3 миллион халық шығады деп сеніп отыр. Ал қазіргі уақытша үкімет басшысы реформалар жүргізуге келісті, бірақ ол өзгерістерді сайлаудан кейін жасау керек дейді. Демократиялық партия Таиланд саяси шыңыраудың алдында тұр деп есептейді. Таилықтар демократияға деген сенімін жоғалтып алды. Сайлау елдегі қордаланған мәселелерді шешпейді. Сайлау өткеннен кейін бірден саяси реформа жасаудың ұлттық кеңесін құру керек. Сосын ол 2 жылдың ішінде халық арасында кеңінен талқылау арқылы реформа жоспарын дайындайтын болады.